В рамках соглашения о сотрудничестве между учреждениями образования Алихан Бөкейхан Университи и средняя образовательная школа номер 41 началась работа по совместной организации квалифицированных кадров по образовательным программам высшего и послевузовского образования. Целью данного сотрудничества является формирование современной эффективной системы подготовки квалифицированных специалистов на основе идеи дуального обучения. Қайырлы күн. Бүгін біз дуалдық білім беру бойынша Семей қаласындағы 41-ші жалпы орта мектепке келіп отырмыз. Бұғанға дейін біздің университет осы жаңағы дуалды жүйесін жүзеге асыру бойынша ынтымақтастық білім беру жолынан біздің ректорымыз Шарнасыл ханына арнайы келісім шартқа отырғанбыз. Бұндағы негізгі мақсат біздің бітіруші түлектеріміздің дуалды білім беру бойынша жаңартылған бағдарлама аясында жұмыс жасау болатұғын. Осы шартты бізде қарастырып енгізілді. Бұғанға дейін біз осы студенттерді мектеп тарапынан, кәсіпорын тарапынан бізге айтылған мақсаттарын біз орындадық. Яғни бір ай көлемінің ішінде бұл студенттерге біз арнайы куратор, әдіскер тағайындалдық. Яғни осы біз педагогика психология кафедрасының мамандығы бойынша бастауыш оқыту әдістемесіне педагогикасының мамандықтарын 3-ші курстарын алдық. Себебі бұл 3-ші курстың балалары болашақта 2-ші семестрде үлкен кәсіби практикаға, өндірістік практикаға барады. Сондықтан да осы дуалды білім беру жүйесі бойынша арнайы әдіскер тағайындалғаннан кейін мектеп тарапынан арнайы осы пән беретін ұстаз, мұғалім тағайындалды. Осы мектепке келіп, бұлар келісім шарт бойынша қарашаның 1-нен бастап жүргізіп келе жатырмыз. Сабақты әрбір сейсенбі күні осында келіп, біздің студенттер жаңартылған бағдарлама аясында жұмыстар жасалынып жатыр. Енді бұл дуалды білімнің негізгі 2 бөлімнен тұрады. Бұның 1-ші бөлімі теориялық, 2-ші бөлімі бұл өндірістік, практикалық бөлім. Теориялық бөлімді бұлар біздің АБУ университетінде түлектеріміз жаңағы арнайы дәрісхана, зертханаларда оқиды. Ал енді практикалық бөлім қазіргі кезде дуалдық білім бойынша осы орта мектепте жалғасын тауып жатыр. Дуальная система обучения – это вид обучения, при котором теоретические знания студент получает в образовательном учреждении, а практические навыки в организации на рабочем месте. Номер 41 жалпы орта білім беретін мектептің бастауыш сынып мұғалімі Батырханова Камшат Мырзаханқызы. Осы Алихан Бөкейхан атындағы университеттің студенттерінің осы мектепте жүрген дуалды оқыту жүйесі бойынша жетекшісі боламын. Жалпы дуалды оқыту жүйесі бойынша университеттің студенттері біздің мектепте кеп 2-ші бөлім бойынша жаңағы өндірістік тәжірибеден өтуде. Студенттердің талпынысы өте жақсы. Біріншіден мұнда оқушылармен тығыз қарым-қатынаста, мұғалімнің жалпы мектептегі жұмысы қалай, соны көреді. Күнделік толтыру, сыныппен қалай жұмыс жасау, осының бәрін өздері іс тәжірибеде көріп, жұмыс жасап жатыр. Өте жақсы деп айтамын. Дуальная модель обучения используется в среднеспециальных и высших учебных заведениях, а финансируется совместно коммерческими организациями, которые заинтересованы в профессионалах, и органами государственной власти. Здравствуйте, меня зовут Шагвалинова Ружан Маратовна, я студентка 3-го курса ИБЮ, обучаюсь по специальности педагогика и методика начального обучения. На данный момент мы проходим дуальное обучение в 41-й школе. Цель данного обучения именно это закрепление наших знаний на практике, так как мы будущие учителя, педагоги, то есть нам необходимо усвоить именно обновленную систему обучения. И в целом процесс проходит очень интересно. Администрация, а также учителя этой школы очень помогают нам, с интересом проводят каждые уроки. Также мы присутствуем на уроках. Сегодня мы будем проводить уроки своих классов, за которыми нас закрепили. Также учителя, они с удовольствием отвечают на все вопросы, а именно объясняют, как заполнять кунделик, также весь процесс обновленного обучения.